Маңғыстау өңірінде де эпидемиологиялық ахуал тұрақталып келеді. Соңғы екі аптада коронавирус инфекциясын жұқтырғандар саны 3 есе төмендеді. Қауіпті індет соңғы бір тәулікте 14 адамнан анықталды. Қазір провизорлық стационардың 25%-ында ғана науқастар ем алып жатыр. 5 стационар жабылған бұрын, қосымша ашылғандар бүгінгі таңда тек қана Ақтау қаласындағы модульдық стационар жұмыс жасауда. Сенбіден бері өңіріміз сары аймаққа өтті. 7 күн өткеннен кейін жеңілдету шаралары бүгінгі таңда осы аптада Маңғыстау облыстық жедел штабтың отырысында қаралады. Түркістан облысында жаңа оқу жылы басталғалы 31 мұғалім мен 108 оқушы індетке шалдыққан. Инфекция жұқтырған оқушылардың 26-сы офлайн форматта сабаққа қатысып жүргендер болса, қалған 74 оқушы демалыс күндері кеселге шалдыққан. Науқастармен қарым-қатынаста болған 1777 оқушы мен 71 сынып карантинге жіберілді. Ал оқу онлайн форматқа көшірілді. Сондай-ақ облыста 934 білім беру ұйымы түгел ашық бағдарламасын енгізген.